Түркістан облысында «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы аясында өткізілген кейлі мекен апталығында 226 ауқымды іс-шара өткізілді. Тарихи мәдени ескерткіштерді абаттандыру жұмыстарына барлығы 22 мың тұрғын атсалысып, 496 техника тартылды. Мәселен, Сауран, Сайрам аудандарында сенбілік өткізіліп, бір күннің өзінде 570 тонна қоқыс шығарылған. 1410 көшенің бойлары тазаланды, 16508 дана ағаш әктелді, 40 мыңға жуық аяқ жолда тазаланды, 346 саябақтар мен скверлер ретке келтірілді, 244 балалар және спорт алаңшылар тазаланды, 176 шақырым көпірлер, өзендер, каналдарының бойлары тазаланды, сондай-ақ 517 көп қабатты тұрғын үйлердің аумақтары тазаланып ретке келтірілді.